Уралу фильмінің тұсаукесері еліміздің түкпір-түкпірінде өтіп жатыр. Алматы, Қостанай, Павлодар жұртшылығы туындыға тамсанып, фильмнің ерекше екенін айтты. Тілші материалында толығырақ. Қазақ фильм туындысы бүгін қазақстандықтарды жылатты. Оралу фильмінен кейін залдан шыққан алматылықтар көз жасымызға ерік бердік дейді. Өзге елде сұлтан болғанша өз еліңде ұлтан бол деген тәмсілдер қалаған фильмнің айтар көп дейді көрермендер. Фильм көріп отырып, отанға, туған жерге деген сағыныштан тұратын және өзімізде көзімізге жас үйірілді, яғни осы елімізде жүрсек те, туған өзі өлкеміз, шалғайдағы ауылға қайтқымыз келіп, осы ауылдың көркеюі үшін, елдің көркеюі үшін жұмыс жасағымыз келді. Ал керекуліктер кинодағы кейіпкерлерді көп талқылады. Басты рөлдегі Мақсаттың әрекетін сынады. Сөйтіп түйгеніміз отанды құрметтеу қажет деп тарқасты. Бұл фильмде негізі әр азаматтың өз отанына деген адал болуы және өз туған жеріне қайтып келеді, қайда кетсе де өз туған жерін ешқайда қимайды. Рудный қаласының кеншілері, ардагерлері мен студенттері де бүгін Оралу фильм тамашалады. Оң пікір айтты, басы туындының жастарға ой саларлық салмағы бар екен деп түйді. Фильмнің философиясы мықты. Туынды арқылы кино жасаушылар білімді жастарды елде қалдыру саясатын меңзеп отырған сияқты. Бұл жерде елбасының бірлік пен тұрақтылық саясаты да сөзсіз аңғарылады. Осындай фильмдер көрсету керек, болу керек. Шынымен де жастардың алдында бұл фильмді көргенде шынымен де өз елін, өз халқын, өз намысын ойлайтын жігіттер болсын деп ойлаймын. Ал Талдықорған жұрты фильмнен мемлекеттік бағдарламалардың орындалуы сәтті көрініс тапқан дейді. Мысалы, болашақ, диплом мен ауылға туындының төл бойы елдегі берері мол бағдарламалар ізгілігін насихаттаған. Сондай ақ туынды жастарды бірлікке, отансүйгіштікке тәрбиелейді дейді көрермендер. Әлия Шим, Болат Аманбаев, Дәурен Бек Әбдібек, Қазақстан ұлттық арнасы.